Сәлеметсіндер ме, қымбатты оқушылар? Біз бүгін эволюцияның салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелерімен танысамыз. Енді бұны таныспас бұрын біз ғалымдарға тоқталайық. Олар осы дәлелдемені бізге көрсету үшін, беру үшін не жасады, соған тоқталып өтейік. Бірінші, эволюциялық ілімнің негізін кім қалады? Чарльз Дарвин. Көрнекті ағылшын зерттеушісі, табиғат зерттеушісі Чарльз Дарвин эволюциялық ілімнің негізін қалады. Чарльз Дарвин эволюцияның қозғаушы күштерін ашып берді. Ол қандай? Табиғи сұрыпталу, тіршілік үшін күрес, тұқым қуалайтын өзгергіштік. Міне, эволюцияның қозғаушы күштерін атап өтті. Сонда Чарльз Дарвин эволюцияның қозғаушы күштерін анықтады және органикалық дүниенің тарихи даму туралы заңдылықтарды ашып көрсетті. Бұл ілім жарыққа шыққаннан кейін биология ғылымының әртүрлі салалары эволюциялық процесті дәлелдейтін материалдар жинала бастайды. 19-шы ғасырдың алғашқы жартысында осы эволюциялық ілімді арғарай осы ілімнің бар екендігін дәлелдейтін материалдар жиналған кезде, бұл жаратылыстану ғылымдарының дамуы және экономикалық, әлеуметтік жағдайлардың өркендеуі де әсер етеді. Сол кезде не ашылды? Сол кезде ең бірінші микроскоп ашылды. Есімізге түсірейікші. Ағайынды Янсендер алғашқы микроскопын жасады. Роберт Гук өзінің жасаған микроскопы арқылы алғаш рет жасушаны көрді. Оны жасуша деп атады. Шлейдер мен Шван жасуша теориясын жасады. Ал Эрнест Кек келінестеді. Ол үштік параллелизм әдісін қолданды. Ол не? Ол салыстырмалы анатомиялық, немесе палеонтологиялық, эмбриологиялық осы үштік параллелизм әдісін қолданып, эволюцияның ілімнің арғарай нық басуына жағдайларын жасады. Енді 19-шы ғасырдың бірінші жартысында осы эволюциялық ілімді арғарай дәлелдейтін дәлелдемелер көп жасалды. Ол не? Бірінші эукариот жасушаның құрылысы. Эукариот жасушалардың құрылысын қарасақ, эукариот жасушаларындағы ол органоидтар, олардың химиялық құрылысы, олардың құрам бөліктерінің біркелкі болуы, генетикалық кодтың жан-жақты қасиеті, хромосомалар құрылысы, митоздық, меоздық бөліну, осылардың барлықтары олардың біркелкі, яғни бір нәрседен шыққанын, барлық әрекеттердің ұқсастығы органикалық дүниенің бірлігін көрсете түсті. Міне балар, бұл дәлелдемелердің бірі болып табылады. Соның біреуі салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелер. Етеп жазамыз балар, салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелер. Енді бағына біз Чарльз Дарвинді айттығы, Геккельсон мен қандай нәрсені жасады дедік, үштік параллелизм әдісі, салыстырмалы анатомиялық, палеонтологиялық, эмбриологиялық әдістердің қолдану арқылы эволюцияның теориясын толықтыра түсті дедік. Жан-Батис Ламарк не істеді? Француздың атақты табиғат зерттеушісі Жан-Батис Ламарк, ол градация деген ұғымды енгізді. Осы градация арқылы өзі бұл жүйелеуге де үлкен еңбек қосады. Бұл жүйке және қан айналым жүйелерін зерттей отырып, жануарлар тобында типтен типке, кластан класқа күрделену жүретін, яғни градация болатын ең бірінші Ламарк анықтап берген. Ал Кюве не істеді? Бұл кісі атақты француз зоологы Кюве. Кюве бұл әртүрлі жануарлардың өзара ұқсастығын табады. Мысал үшін омыртқалыларда омыртқаның болуы, олардың бас сүйегінің болуы,
бұл ішкі құрылысының бірдей болуы эволюцияның бірлігін дәлелдейді. Оны жасаған кісі француздың зоологы Кювье деген кісі. Ал әйгілі ғалым Жофруа Сент-Илерін естеді. Бұл қазір кезде қазбатан табылған өсімдіктер мен жануарлардың құрылысындағы айырмашылықтар ол ішкі және сыртқы табиғи себептерге байланысты өзгеріп отырады деген ұғымды енгізген. Міне осы кісілер, осы ғалымдар, осы үлкен эволюцияға үлесін қосқан ғалымдар. Сонымен бізде эволюция қандай екен балар? Бірінші дәлелдеме салыстырмалы анатомиялық дәлелдеме. Енді салыстырмалы анатомиялық дәлелдеме дегеніміз не? Бұл анатомия дегеніміз не? Бұл жеке мүшелерді, тұтас организмдерді салыстырады балар. Сөйтіп қатарға, бір қатарға орналастырады. Осыны салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелер деп атаймыз. Енді салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелерге біз екі нәрсені айтамыз. Бірінші гомологиялық мүшелер. Гомологиялық мүшелер. Екінші аналогиялық мүшелер. Бірінші гомология дегеніміз не? Соған анықтама беріп алайық. Гомология деген термин балар. Бұл нені көрсетеді? Бұл гомологиялық мүшелер дегеніміз құрылысы мен шығу тегі бірдей, бірақ атқаратын қызметі әртүрлі. Мысал үшін картоптың түйнегі, бидайықтың тамыр сабағы, немесе інжігүлдің тамыр сабағы, пиязшық, бұлар түрін өзгерткен мүшелер. Барлығы шығу тегі бірдей, бірақ атқаратын қызметі қандай? Әр түрлі. Енді аналогиялық мүшелер дегеніміз не? Бұл шығу тегі әр түрлі, бірақ қызметтері бірдей. Мысал үшін көбелекті айтайық. Көбелектің қанаты бар, иә? Көбелектің қанаты денесінің өсіндісі болып табылады. Ал құстың қанаты ше? Құстың қанаты алдыңғы аяқ, алдыңғы аяқ қанаттарға айналған. Екеуі де бірақ ұшу қызметін атқарып тұр. Сондықтан бұлардың шығу тегі әртүрлі болса да, құрылысы әртүрлі болса да, оның атқаратын қызметі бірдей. Осыны аналогиялық мүшелер деп атайды. Ал енді осы салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелерге тағы біз нені жатқызамыз? Оларға біз рудименттермен рудименттер және атавизмді жатқызамыз. Бірінші рудимент дегеніміз не? Рудимент дегеніміз ол қазір кезде маңызын жойған, жойылып кетудің алдында шақ тұрған мүшелерді біз рудименттер деп атаймыз. Мысал үшін қандай рудименттер болуы мүмкін? Адамды алатын болсақ, адамдағы соқыр ішек, адамдағы құйымшақ ол рудименттерге жатады. Бұлар өзінің бастапқы мәнінен айырылып, жойылуға шақ қалған мүшелер. Ал атавизм ше? Ол ата тегінде пайда болған. Қазір кезде де кейбір кезде осы атавизмді біз естіп жатамыз, оқып жатамыз. Ата тегінде болған белгілердің ұрпақта қайталануы. Осына атавизм дейміз. Атавизм ол үшеу. Ол құйрықтың болуы, денені қалың жүн басу, яғни түк басу, үшінші көп емшектілік. Осыларды біз атавизм деп атаймыз. Себебі біздің ата тегімізде болған ұрпақтарда кейде қайталанып жататын осындай құбылыс. Міне балалар, біз бүгін эволюцияның несін өттік? Біз салыстырмалы анатомиялық дәлелдемелер сендерге түсіндірдім. Нені түсіндік біз? Біз гомологиялық мүшелер болатын, аналогиялық мүшелер болатын түсіндік. Және рудименттер мен атавизм туралы әңгіме еттік. Және эволюциялық ілімнің дамуына үлес қосқан, мынау алдарында жазылып тұрған ғалымдардың еңбектерімен таныстық. Міне, бүгінгі сабағымыз осымен бітті. Көңіл қойып тыңдағандарыңа көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңдар.